Шымкентте инфекциялық ауруханада Конго қырымғанды безгегінен бір адам қайтыс болды. Ауру белгілері анықталған тағы бір науқас ем алып жатыр. Дәрігерлер оның жағдайы қалыпты, өміріне қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Ал 61 жаста болған марқұм Сайрам ауданындағы қожалықтардың бірінде мал шаруашылығымен айналысқан. Кене шаққаннан кейін өзі емделіп, ауруы асқынған соң ғана жедел жәрдемге жүгінген. Жалпы биыл 100-ден аса адам кене шағып дәрігерге қаралған. Түркістан облысының тұрғыны, ол өте ауыр жағдайда түсіп бізге науқас қаза болды. Өте кеш түсті бізге, ауруының 4-ші күні түсті. Бізге түскен кезде ол кісінің барлық жағынан уже қанау белгілері байқалды. Екінші жағдай Шымкент қаласының тұрғыны, ол бала, 12 жасар бала. Қазір жағдайы тұрақты, жатқанына 8 күн болды, негізі протокол бойынша 14 күнге дейін бақылап, үйіне шығаруға. Қазір жағдайы орташа ауыр. Жыл басынан бері Конго қырымғанды безгегінен 2 адам көз жұмды, олар Қызылорда облысы мен Шымкент қаласында тұрған. Ал республика бойынша бүгінге дейін 16 жағдай тіркелді. Қазір 17 адам емделіп жатыр. 8 азаматтың аталған дертті жұқтырған расталған. Олар Түркістан, Қызылорда облыстары және Шымкент қаласының тұрғындары. Жалпы денсаулық сақтау министрлігінің дерегінше елімізде эпидахуал тұрақты. Ал Шымкенттегі Абай ауданында санитарлық шектеу енгізілді. Мал арасында бруцеллез таралып жатыр. Сырттан мал әкелуге және шығаруға тыйым салынды. Індет ошағында зарарсыздандыру жүргізіледі.